Камера. Дайын. Актерлар. Жиналды. Құрметті көрермендер, «Жұрттың балдары» жобасына қош келдіңіздер. Теледидарда «Астана» арнасы қосулы болсын. Жақынырақ отырыңыздар, диванға жайғасып алыңыздар. Біз бастаймыз. Тыңдасай. Е, бала, не істеп жатсың сен? Дәл қазір біз оқиға орнына жақындап Айка, қалдық. Тоқташы, тоқташы, қайтадан түсірейікші. Не болды? А, микрофон қосылып кетті. Шақырдыңыз ба скорый помощь? Иә, мен шақырдым. Итім талға шығып кетті. Тұра тұршы, тұра тұршы, балам, қазір жеңеміз, содан митті жарамыз. Ана, кім мынау? Тоқта деймін. Бір. Ё-моё. Музыкаңды ақырын қойсайшы, ұйқы бермеді ғой. Қандай музыка? Мен музыка тыңдамаймын ғой, мен тек әке шешемді тыңдаймын ғой.